Махаббат секілді тымақ шешкен, бауырынан буаз бұлттар шуап көшкен, тасының омырауын бұлақ тескен, асуын өрнектеген құрақ кестен, жамалың жартас өскен жасыл арша, самалың сандуғашқа ұнап кескен, сіздерге ақ жалауын бұлғап қалды, Баянтау қарқаралы қырат көкшем, ассалаумағалейкум сәлем бердім, Құдайдың құлдарына құлақ кескен, Алладан нәсіп болған Алатауда, алмадан жеп жатқандар жұмақ өскен, Ағудай шіркін өтеді-ай бір күн сағатта, миллион сомдық ойын күлкің, халала күләйлә шапалағың қайда? Жаңылдырмағың дұғамнан, көк бөрі қазақ барсың ба бөрілі байрақ туалған, Аспанбек сөзім бастасын аспан ашылса тұманнан, қамығады деп құбарлан, қасқырдың қаны жылынар қаңтарда қатқан қыраудан. Алатауға келгенде алаш баласын көргенде, шығарайын бір құмардан, Алматы жұрты армысың, 6 кісіге ас болған ағашынан үзген бір алмаң, қарияларым бармысың, Құдайдың сөзін құп алған, иыққа іліп салшекпен сақалын сипап дау шешкен, күн шығарып мұнардан, өрімі қайыс құнаннан, бүлдіргесі бұланнан, шырмауға алтын сабы жез қамшысы қолда дыраудан. Елім деген ерлері күйбеңмен өткен күндерге күлкісін беріп мұң алған, 5 жаста белім буынып, тебінгінің астынан темір балта суырып, ажалға қарсы жүгіріп, жауды көрсе қуанған. Ақ бүліштей қыздары ақ күмістей бұралған, шапалақ соқсаң шалқаям, жағасы алтын жеңізде шапаң кигендей құдамнан. Төріңе қадам басқалы төбемнен 2-3 күн ауған, мазар араламай жұрт құсап, мазар аралап қайтып ем, қазарайын деп кінәмнан, бабаларым жатқан жередің кімдерге мәңгі бұжалған, Райымбек жатқан аптал бел, талай атанның жүк ауған, Сәтбайып атам жатқан жер, қаныштың тапқан байлығы кәрістің ұлын суарған, Астананы саларда әбіштің ұлы қуанған. Әлкей атам да осында, қазақ деп қолға туалған, таңбалы таспен тілдесіп тарихын ашқан тұманнан, Кенжетайдың шәкені айдай сәулесін жағып тұр, айманып жаққан шырағдан, Ұлабайды түсіремін деп орындалмай кеткен бір арман. Байзақтың алтын байрағы, Иисустың қоңырауы емес, Исаның жаттап өлеңін желдірмесімен жұбанғам, жарқырап тұрған шамғада мың шумақ өлең шығарған. Дәурені жүріп тұрғанда күйгізейлі қазақта, қазақ түгіл арапта кім артық еді бұлардан. Сәлем айтты сіздерге, осыларды тудырған Павлодар облысындағы Баянауыл деген бір аудан. Орта жүздің арғыны, Бұқарасын жырлаған бұқарлардың қалдығы, Ассалаумағалейкум Аспанбектей жыраудан ай. Әлқисамды бастайын, алқалы топтан именбей, тобылғы сапты қамшысын толғай ұстаған билердей, қаржастың тыңда серісін, қара бұлан терісін сүтке малып илердей, күдерден бау тағып ақ кіреуке кигендей, елдің сөзін айтайын, көш алдына тартарға, нар мойнына артарға теңнің аузын түйгендей, ерке бұлан ағам қасымда, сауырында тер қайнаған кешек ерке жирендей, сорайып отыр қасымда қонайып салған үйлердей, аяулы қалам Алматы, нұрғиса тартқан күйлердей, жамалы жанды елітіп самалы тауға сүйрердей. Қалай шыдап отырсың бір ғажап, бір керемет күйгенбей, өзім балқып барамын, шырайына шыр біткен, ай сағынып жыл күткен, түнде түсіп түңдіктен хордың қызын сүйгендей, шалқып бара жатырмын, жер ұйықтан келгенде, жұмақ көкшем кигендей ай.
Оу Астанадай шақардың армысың ерке бұланы, топты көрсе жараған 40 шалғысың күнінде 12 сілкіп қараған, қырғидан да қырағы, абызындай алаштың аңызындай мұралы, ауызындай дуалы, туылған жерің Түркістан ақсүйектердің тұрағы. Арыстан бабым жатқан жер, Яссауиді тапқан жер, шариғатымның бұлағы, сол Түркістанның тозғанба топырағының құнары. Пайғамбармын деп біреу жүр, есім оның нұр әлі, сіміріп алып сыраны, қолында жоқ құманы, астында жоқ пырағы, суырып сап сүрені қолма-қол жазып дұғаны. Мына әлемді жерсінбей, Мұхаммедті менсінбей, өз бетіме қуады. Қазақ шоқы деп намазды, кісіні жынды қылады. Қазекең текке айтпаған, тұйықсу түлен туады. Ереке өзің едің ғой сол Түркістанның қыраны, осыған кім кінәлі, түзегің осы кінәні. Мың күн тұрған шөлмекте бір-ақ күнде сынады. Не деп жауап бермексің Аспанбектің сол сұрағы? Не шықса да әйтеуір Шымкенттен шығады ай. Атой салып аламанда, төгіліп бір көрейін терағарда. Астанам кеше туған жас бал еді, Алматым шежіресі терең орда. Қаза берсең Казгуден боп шығады ғалымда, академик генералда. Елордам сен арқылы еркелеп жүр, жемегені артында жеген алда. Республика сарайын тұңғыш көріп, көз үйренбей тұрған ай көп адамға. Қысылып жүруші еді конгресс қолда, көсіліп бір көрейік кең алаңда. Ассалаумағалейкум сәлем бердім, бармыз жер үйік, Жетісудай жер аман ба. 91-дің қысында толғақ қысып, тәуелсіздік туылған төр аман ба. Келе сап қала күнін жасап жатқан Бауыржандай бай әрі бек аман ба. Әкімі 15 рет ауысса да, ақылы ауыспайтын ел аман ба. Армысың Аспанбектей көрегенім, сынаумен мінеу екен көп өлеңің. Адасқан бір адамды шіркеу қылып, көл көрсіп көкке жетті-ау төбелерің. Не шықса да Шымкенттен шығар болса, жақсылығымды айтпайсың неге менің? Оңтүстікке атпасын бұрғаныңда, ештеңе аямап ет сенен елім. Айтыстайын ат мініп кетуші едің, мақтап мырза мен төрелерін. Езуіңнің емініп, езуіңнен суың ағып, қарбызын талай мәрте жеген едің. Өлгімен мейізін өлгеншілеп, өлгенше жеп Шымкентті жәннатқа теңеп едің. Атқа мініп атаңды танымай қап, енді соның барлығын елемедің. Аспанбек сен түгілі білесің ғой, патшаның біз жайлы не дегенің. Адам ғұмыры бір-ақ рет беріледі, жартысын бізде сүру керек оның. Солтүстікті қазақи ел қылам деп көшіріп жатыр қазір көп өренін. Базарыңды қайнатқан шымкенттіктер, оңтүстіктің көрмедің не көмегін. Қысқасы шымкенттіктер болмағанда, шекеңнің шылқығанын көрер едім мәгеген. Залымдарды тозақта өрт қақтаса, момындар көре қоймас тоқпақтаса. Жаратқанын ұмытып шыға келер пенденің, екі көзін ет қаптаса. Пайғамбармын деп жүрген сол бейбақты қайтеді ақсақалдар оттатпаса. Біздің мұсылмандыққа мін болмай ма, КМДБ шариғи соттатпаса. Қой дейтін қожасы жоқ бұл заманда, байыпты сөз өтпей тұр бет баққаса. Нұрәлінің ноқталар жан болмай тұр, қайта оны қоздырып от жақпаса.
Үйінде Түркістанның күйеуі отыр, сол кісі бірыңғайлы рет таппаса, пайғамбарда күйеуін сыйлаған деп Нұрәліні нұртіре тоқтатпаса, ойлаған тек мемлекет, тек ұлытты, кешегі қасқалардың дені мықты. Хрущев солтүстіктің 5 облысын Ресейге қосамын деп емініпті. Маңғыстауды түрікменге, оңтүстікті өзбекке беремін деп желігіпті. Хатшыға қарсы шықпашқар адам таппай, төрелер айтқанына көнігіпті. Сол кезде бір шешесі қалжа жеген қазақтың бір жігіті көрініпті. Туған жерімді ешкімге бермеймін деп аттан салып мінбеде тебініпті. Гагада сотқа берем дегеннен соң амал жоқ, Хрущевта жеңіліпті. Ол кешегі Жұмабек Тәшенов еді, тәубасына келтірген көп ұлықты. Қазақ ауыл салам деп Алматыда, мұнда да маңдай тері төгіліпті. Сол үшін де қуылып қызметінен жер ауып жай жұмысқа жеңіліпті. Ал Шымкентте өткізіп қалған өмірін асы да сол маңайда беріліпті. Биыл осы ағамның 100 жас еді, жоқ болған соң кім айтсын жөні күтті. Тоқалға күнде бір той жасайтындар, есімін атауға да ерініпті. Ат таптырмақ түгілі атап өтпей, осы біздің төрелер не біліпті. 1000 жылдығын болжағыш мырзаларым, 100 жылдық Жұмабегін неге ұмытты. Адамға зияны жоқ адам едім, ініні ағаны аға дедім. Қазақтың өз азғантай қазақты жерге бөлмей, салтыңның сақтасаңшы сәл әдебін. 5 облыстың бірінен келіп тұрсың, сөзіме тиек болған жаңа менің. Бауырым осы күнге шүкірлік қыл, тәубамен қанағатты табар едің. Кешегі Тәшеновтер болмағанда, сен қазір қай мемлекет болар едің. Шымкентті шеттету былай тұрсын, сенің өзің шетел болып қалар едің. Тағы да біраз сөйлейін, түркіден жеткен тамырдан, тартылғанда адырнам, жер 6 құрлық бағынған, 4 мұхиттың өзі де ағысынан жаңылған. Күлтегіннің тұсында, сұр жебенің ұшында, қашқанаң ұшқан тұсында, ажал құшқан адырдан, тоны көк жаққан оттанбыз, күн түбіне жортқанбыз, күрең мініп шағырдан. Бабаларымның мұрасы бал-бал тастан табылған, алтыннан белдік тағынған, қасқырдан ішік жамылған. Bir gün жырлап өтпеспін, бітпеспін, білге қаған мен бабырдан. Сондай бір күндер өткенде, 15 ғасыр жеткенде, кереге керіп көкбелде, керейді қан еткенде, ақ жолдар қанын төккенде, құрбандыққа шалынған, арысың өліп майданда, қайыспап еді қабырған. Өшпесін жұртым жадыңнан, бостандық солай табылған. Мен қазақ деген ел едім, қарсы келген дұшпаны қағынан жеріп қағынған, сағанасы сағанағы сарық болып қағанағы жарылған. Хандығыңды тойласаң, басыңа қонған бағыңнан, қос бабаның атына қос қаланы сиетсек, артық емес қой ағайын Жәнібек Керей ханымнан. Алаш баласы жасай бер, алаш баласы жасай бер. 6 күндік жиыны 6 күн дәрең арылған. Селебе салып сауырдан, бүлік шықпай бауырдан, адаспай қалық қазақ ауылдан. Қиябеттегі хандығын қияметке жеткенше тайдырмасын тағыңнан ай. Арғатасы сәлделі, бергатасы сәулелі, түбіңе келсе қаңледі үзілмеген қан желі. 30 тісің шарғы еді, қызыл тілің шалғы еді. Сенімен
айтысасың сенімен деген кезде жаратқанның тиіп жәрдемі ішімнен қыңыр бір дауыс жүкеңе қоңырау шал деді. Хабарласып ем жүкеңе қой деді маған әурені. Ерке бұлан деген көшімді артып жүрген нар деді. Оң босағадағы қыз емес, оң жағымды отқан зам деді. Қолыңда жеті жарғы еді, қабағыңда қарлы еді, дауысыңда зарлы еді. Бірақ сесенен несін қорқайын, жалғызға құдай жар деді. Арыстан бар екен деп апанда жатпас ал бөрі. Топтан озық келетін, алысқандары шөгетін, жегілік баса да жеңетін бір қасиетің бар ма еді? Бұрын сонды көрмеппін сен секілді әулиені ай. Талайда топты жарған деп, атағым шыға бастап ет, бетімнен алдау балдар кеп. Сенімен айтыс дегенде, қалгіргеде барған жоқ, ешкімге қоңырау шалған жоқ. Өйткені сені білушем, керегудегі қаблан деп, баян ауылдағы бағлан деп. Жұмысымды қозғасаң, сөзіңде сенің жалған жоқ. Ол жүкеңнің қалауы, ешкімге пара берген жоқ, ешкімнен пара алған жоқ. Жақсыларменен бір жүрмін, ақсыларында шаруам жоқ. Айналайын Аспанбек, ағаңды әулие десеңіз, сөзіңде сенің талған жоқ. Сен сияқты тентекті түзейтұғын тезге сап, аузы дуәлі сөзге сақ. Қазақта қазір шалдар жоқ, өлеңнің білер қадірін, қадірмен туған байлардай жөн сілтейтін жандар жоқ. Ырымғали секілді рухы мықты нарлар жоқ. Жинаған әнмен күйімді, сөйлеткен ханмен биімді, ақ сөйлеудей заңғар жоқ. Кеше ғана айрылдық, сұмдығым болса ашатын, шындықты бетке басатын. Тұрсынбек Кәкішев дейін талғамы терең тарлан жоқ. Осылардан айрылған, қанатынан қайрылған қазақтың да бұл күні көзі тірі әулие қалған жоқ. Мен әулие болмақ түгілі, әруағына солардың әумендей алсам арман жоқ. Есесін елдің берерде, атасы тегін жесізді, еселе тілің еселе, ертеңге аяқ басарда көз салып қара кешеге. Кешеде жазылған солай бесене, Түркістанымның төрінен көгеріп еді көсеге. Тарихымның дәлелі, құл Қожа Ахмет жатқан кесене. Адасқандарды сөз қылмай, Қожа Ахметтен бастасаң, тіліңді біреу кесеме. 300-дің басын жидырып, сақалың күнге сүйдіріп, сабадан қымыз су құйдырып, қол созып алтын кесеге. Күлтөбенің басында күнде жиын құрыпты, сол кезде сендей балалар шайырда тілді шалдардың шақшасын тасып жүріпті. Мәз болып мейрам күліпті, бас ұстаған шалдардың қолынан құлақ шеседе. Жөніңді біліп сөйлесең, тоныңды біреу шешеме. Кері заманға тап болдық, ұлғарсы шығып әкеге, қызғарсы шығар шешеге. Көсеге бір талқыл дітсе, көсем боп шығар көшеге. Жетісудың жерінде сүрінбе тілім сүрінбе, өнеден тағы қозғасам, қазақпен Керейменен Жәнібек, қазақтың бірдей қаны боп, ұмтылыпты туын тігуге. Содан да бері не заман жетіп біз өлмей бүгінге. Бүгінде екі қазақ бас қосса, ел ойламақ түгілі, ымыра жасап інінде. Қолынан келіп тұрғанда қоныштан басып келсін, түйенің жұтар түгінде, биенің жұтар бүгінде. Қасқаларымның қазақша біреуі біліп үруде, кесірі соның кеселі боп, руханиятым мешел боп, қоғамның кері жүруде. Қазіргі ана тіліміз қате шимай боп, қалт-құлт етіп зорға жүр қағаздың ғана түрінде. Қазіргі
Ардын деп жүргенім біреуі тартып Қырымға, біреуі тартып Үрімге, біреуі тартып Мысырға, біреуі тартып Сібірге. Дүбәрә болып барады дүңшелер айтқан дінімде. Ей айналайын аспан беріп, өлеңнің соқсамай дауылым. Теректей болбай теңселіп, түбіңнен шығарай тамырың. Шаршы топқа түсіп жең, шапанның киіп тәуірін. Сол шапанның артында қыртыс боп жүруші, Қаржас деген жазуың, атасының есімін. Тасқа жазғанды көрбем, атқа жазғанды көрмеппін. Айтқанда сөздің анығын, айналайын бауырым. Ел болам десең егерде, руыңды ғана көтермей, руда тұрбай жұртыңның ей рухың көтер бауырым. Айдай тоқтат жырыңды, келтірдің менің жынымды. Сойған түлкі секілді, ыржита берме тісіңді, тыржита берме түріңді. Қолы жүздің бала сен, жүрісінен таныған буаз кеткен биенің ішінде кеткен құлынды. Тегіме менің келгенде көңілің неге бүлінді. Шапанға жазсам руымды, ұлықтағаным бабамды, ұмытпағаным түбімді. Ру дегенің қазақтың паспорты ғой бұрынғы. Жет атаға жетпесе, қыз алысып қыз бермеген бабаңнан қалған мың үлгі. Қан тегіңді білмесең, қатын қылар ең өзіңе қарындасыңды бұрымды. Хан қызына қосар ең қара сүйек құлыңды. Қалай ұмыттың ереке, қалай ұмыттың ереке. Алдаспаны бас кескен, атқан оғы тас тескен, құлатпаған туыңды. Қара керей қабанбай, қанжығалы бөгенбай, шақшағылы Жәнібек, сіргелі қара Түлеуке, шапырашты Наурызбай, батырларымды дүбірлі. Солардан қалған мен едім, кере берсең кеудеңді, көк ұшырамын күліңді. Мұрыныңнан шығарам кеудеңе қонған шыбынды. Жігіт деп отсам ілімді, одан кейін бұл бала әрі қарай құбылды. Айналайын ереке, есіңе сенің салайын, ақыл асса аға тұт. Қоясығы демегін қолыңа жатса сақа тұт. Төледен қалған ілімді, бәрін айтта бірін айт сен секілді ереке. Қаранарлар қартайса, өрке шығылап әл тайса, біз секілді тайлақтар көтереді жүгіңді ай. Тағы да бір тарихтан біраз сөйлейін, жөн болмас ауыз ашпаған, Жәнібек керей қосқаған, шуға көшін бастаған, бөрілі байрақ ту тігіп, қазақ деген халықтың хандығын құрып тастаған. Одан соң елді билеген, мұрындық қанның кезінде алып қалғанмын бастаман. Одан соң елді билеген, дұшпанға басын имеген, қасымнан қапты қас қазаң, не көрмеген алашпын. Заманында мамаштың, жауымыз торып жарастың, Тайыр ханның тұсында табаным тайып ақсағам. Тәуекелдей тау бабам, Дунайға дейін жаулаған, үстінен жау баспаған, асып туған ереді Алатаудай ақшадан. Бұқар жырау бабам айтқандай, қазақтан не бір хан өткен, еңсегей бойды есімнің бір түстігінен аспаған. Қарсы келгенді қақ бөлген, салқам жәңгір деп ат берген, ерлігін қалам растаған, 600-ақ сарбазбен 50 мың қолдан саспаған. Жалаң төс батыр келгенше жартысын қырып жасқаған. Заманда шығайдың, берекемді шашпағам. Әсәукенің заманы бар қазаққа бағалы, жау түңдігін ашпаған, төрінен қыдыр қашпаған. Болсақ деп берік бір қалық, болатқан қанша мұңданып, қайыпқан қанша қақсаған. Әбілмәмбеттің тұсында қасымап беді ақсабан, бағасып туған басқадан. Абылайдай қасбабам, 300-дің басын қосам деп Құтылағай бастанып темір қазық жастаған. Кенесары деп сөйлесем мен кімдерден жасқанам, иығымнан түскенше иілмеген бас болам. Қаймана қазақ баласы Алатауды 6 айналып 91-де қонды бақсаған, тізгіндап шапыр аштаған, алтын менен аптаған,
күміспенен қаптаған бой көтерді астанаң Нұр Сұлтандай патшадан ай. Дөрегі бастап дүбірді, тіліңіз неден сүрінді? Жылтырап қана тұр екен бетпердең енді түрілді. Жет атасын білетін қазақта жалғыз сенбедің, келтірме менің жынымды. Мұны отырған халықта атасын білмес адам жоқ. Қатқайсың енді тіліңді, қарындасың қатын қып қай қазақ қазір бүлінді. 30-ға жасың келгенше бойдақ жүрсің өзіңде, басқадан қызын таба алмай алғалы жүрсің кіміңді. Айналайын Аспанбек, осылай салсам дүбірді, мен атаңды білме дегем жоқ, қазақты бөлме деп едім, түсінбедің ау мұнымды. Қос кеуде жігіт екенсің, азамат десем білімді, ағайынның алдында анай сөзбен бастамай, адамшылықпен сүрсеңшіп, азғантай ғана ғұмырды. Рушылдықты айтып ем, көп едім, көп екен мұның дәлелі, оған жауап қайтарар менің де уәжім бар еді. Айналайын Аспанбек, оның рас бауырым, қанжы Қаракерей, Қабанбай, Қанжығалы, Бөгенбай, Шақшақтағы Жәнібек, Шапырашты Наурызбай, қандан шыққан Сарбұқа, Тамай Есет тағы бар. Қозғай берсем батырдан кіші жүздің бәрі бар. Уақтан шыққан баян бар, уақтан шыққан баян бар, төрем менен қожам бар. Осының бәрі қосылса жер қайысқан қол еді, кең дүниең тар еді. Басын қосқан солардың Абылайдай хан еді, қазақ деп шапса жауына жаратқан өзі жар еді. Ал олар руға бөлінсе бір-бірімен жау еді, өйткені елді басқарып отырар жалғыз тақ еді. 300-нің сұлтаны сол тақтан болып дәмеді, бір-бірімен шайқасса қылыштың жүзі қан еді. Жет ата деп жүргенім бәйтерек еді мәуелі, жапырағы қураса бұтағы болмас кәделі. Шежіреңді айтқанда жоғардан төмен оқсаң суысып кете бересің, төменнен жоғар оқсаң туысып келе бересің. Бірліктің бұл да мәнеді, осын енді біліп ап, оқпасаң енді ұғып ап, өзгеге ақыл айтарда өзіңнен баста әуелі ай. Аспанбек деген бұлбұлым, топқада түскен дүлдүлім. Атың аспан болса да екі аяғың салақтап, аспаннан түскен жоқсың ғой, шыққан жеріңді білгінім. Қуалай берсең түбіме бір болып шығар кіндігім, ұрысатын күн емес, туысатын күн бүгін. Одан да туғып жүрейік, тәуелсіз мына қазақтың татуда тәтті тірлігін. Жүзге бөлмей жұртымды, руға бөлмей ұлтымды, 5 күннің соңы болғанша басында тұрсын бірлігің ай. Ол рас дұрыс айтасың, басында тұрсын бірлігің. Саудың тамағын ішіп ап сөзін айтпайын жындының. Айналайын ағайын, тек қызық қойлар менен түріле берсін түңлігің. Сен даман бол осымен, тамағы күміс бұлбұлым, табаны құрыш дүлдүлім. Тойларың тойға ұласып, Алматы жұрты аман бол. Түйір тасыңа бермеймін әлемнің алты құрлығын. Естілмейді ағайын, Алатауды жаңғыртып қиқулайтын күн бүгін. Ол рас дұрыс айтасың, баянды болсын бірлігің. Біз досымен тұрайық, тоймен өтсін тірлігің. 6 жылға татиды Алматыда өткен бір күнің ай.